Eğer biz Eurasiyalık ekonomikalık odakta bulmasak, yani müşerlikte bulmasak, osunda kıyındıklarga tap bular mı edik? Дәл осындай қиындықтарға тап болмайтын едік. Қиындықтар әрине сөз жоқ болатын еді, бірақ та дәл мындай көлемде, дәл қазіргі сипатта емес деп ойлаймын. Сондықтан да Евразиялық экономикалық одаққа байланысты айтылатын мәселе көп. Тіпті экономикалық тұрғыдан егерде нақты сандармен қарасақ та, біз одан ұтылып отырмыз тек қана. Ешқандай экономикалық эффективтілік те, тиімділік те біздің тарапқа жоқ. Сондықтан да бұл Евразиялық экономикалық одақ ең әуелі экономикалық одақ екенін тағы айтқым келеді. Бұл саяси одақ емес. Сондықтан да бұл мәселе нақты көтерілу керек біздің тараптан. Және де көптеген мәселелер қазір Евразиялық экономикалық одақ жаңа комиссияның шешіміне тіреліп тұр. Біз тіпті тапшы болып тұрған кейбір тауардың өзін қазір тауып жатырмыз басқа жақтардан. Оның Қазақстанға алып келейік десек, Евразиялық экономикалық комиссияның шарттарында келісіміне сәйкес келу керек. Иә, тек регламентке сәйкес келмейді дейді. Тек регламентке сәйкес келу керек. Сол кезде ғана ол тауар кіргізіледі. Әйтпесе ол тауар кіргізілмейді деп айтып отыр. Мысалға, бұндай жағдайлардың бәрі онда не? Біз тауардың өзін тауып тұрсақ, оны алып келу қиындап жатқан жағдайларымызды көріп отырмыз. Демек, бұл жерде кәдімгідей тәуелді болып қалғанбыз. Енді тоқ етерін айтсаңыз, осы мәселені көтеру керек дедіңіз. Нақты қандай мәселе көтеру керек? Сонда одақтан шығу керек дегенді меңзеп отырсыз ба? Одақтан шығу керек дегенді айтып отырмын. Бұл енді меніңше жалпы халықтық референдум өткіземіз ба? Мүмкін осы мәселе нақты көтерілу керек. Егер үкімет оны көтере алмаса, халық көтерсін. Айтылу керек деп ойлаймын. Өйткені егер де бір жылдың өзінде 12 миллиард долларға ұтылып қалып қарап отыратын болсақ, онда біздің ұлттық қорымыздағы бар қаражат қазір 24 миллиард доллар. Оның өзі бір 4-5 жылда онда жоқ болады ғой. 4-5 жылдан кейін онда Қазақстанның егемендігі мен тәуелсіздігіне тіпті мүмкін нұқсан келуі мүмкін, сұрақ келуі мүмкін. Сондықтан да Ресей бізге көп мәселені шешімдер жасап отқан кезде, қазір Қазақстанға тауарларды сатпаймыз деген күннің өзінде, мейлі уақытша тоқтатсын, күзге дейін сатпаймыз деп. Бізде уақытша шешімдер қабылдай беруіміз керек, біз ол Мәскеудің шешімін күтудің қажеті жоқ бұл жерде деп ойлаймын.